Қазақ өзіне жақын тұтып, аялап, кие тұтатын түз тағыларының бірі киік. Қызға Құралай деп ат қою, елден ерек сүйкімдіні киіктің лағында екен, немесе Құралайдың көзіндей мөлдір деген әдемі теңеулер халқымыздың сайын даланың еркесіне деген ерекше көзқарасынан, оны жанына жақын тұтуынан туса керекті. Баршаңызға сәлем, пайдалы кеңес каналына қош келдіңіздер. Бүгінгі видеода киіктің ерекше, ешбір аңға ұқсамайтын қасиеттері жайлы айтатын боламыз. Ал сіздер арнаға тіркеліп лайк басып, пікір қалдырып, қоңыраушаны баса кетуді ұмытпаңыздар, және осы видеоның соңына дейін көріңіздер, достарыңызбен бөлісе отырыңыздар. Киік. Қазақ секілді сайын даланы еркін мекендеп, судың тұнығын ішіп, ауаның тазасын жұтып, жердің сұлуын таңдап көшіп-қонып жүретін түз тағысы. Халқымыз мамырдың аяғына таман соғатын суық желді Құралайдың салқыны деп бекер айтпаса керекті. Өйткені бұл уақытта күтпеген жерден ызғарлы суық жел соғып, жаңбыр мен қар аралас жауын жауады. Дәл осы кезеңде киіктер төлдейді. Түз тағысы алдын ала шыбын-шіркей жоламайтын, үнемі жел есіп тұратын беткейді таңдайды. Ақбөкен басқа жануарлар секілді шаранасын жаламай, лағын бірден төпелеп тұрған жаңбыр суының астына тосып, өзі де жаңбыр суына тазаратын көрінеді. Шарананы желдің өзі кептіреді. Киіктің тағы бір ерекшелігі жетімін жатқа қалдырмайтын. Қазақ секілді жетім қалған лақтарды далаға тастап кетпейді екен. Маң далада аналық алдынан маңырап шыққан жетім лақты емізіп, бауырына басып, өзімен бірге қалдырмай ертіп жүре беретін мейірімді жануар деседі мамандар. Сонымен бірге Ақбөкеннің ен далада ойнақтап жүрген мыңдаған лағының ішінен өз төлін адаспай табатын қасиеті де бар екен. Олардың тағы бір ерекше қасиеті, ұрғашы киіктер іштегі төлінің ұрғашы немесе еркек болып туылуын өздері реттейтін көрінеді. Егер араларында текелері азайып бара жатса, сол жылы кілең еркек лақтары өмірге әкелетін, өз өсімін өзі бақылайтын жер бетіндегі бір ғана жануар осы киік. Осыдан кейін Құдайдың құдіретіне таң қалмай көріңіз. Ақбөкеннің айрықша қасиетінің бірі мәрттігі мен сертшілдігі. Олар соңынан қуған қуғыншы, ажалдың алдын кесіп өтуге өлермендене ұмтылып, ақыры бір рет кесіп өтеді екен. Егер аяғы сүрініп сұлап түссе, жанары мөлтілдеп жата береді. Тіпті алқымына пышақ тақасаң да, ажалдың көзіне тура қарап, тұяқ серпітпейтін киіктің киелілігінің бір дәлелі. Ажал аузында жатқан киіктің тұңғиық көзіне қарау мүмкін емес дейді табиғат жанашырлары. Табиғатында өте төзімді әрі шыдамды және жүйрік жануардың жаңа туған лақтары жарты сағаттан соң аяқтанса, 2-3 күндік Құралайды машинамен де қуып жету мүмкін емес көрінеді. Жүгіргенде жылдамдығына көз ілеспейтін Құралайдың аналығы егерде лақтарына қауіп төнсе, төлінің маңынан жыртқышты аулаққа алып кетуге тырысады. Қауіпті сезінген лақта енесі қасынан ұзағанда ешқандай тіршілік нышанын сездірмей, бірнеше сағат бойы қыбыр етпей жата қалады. Лақтардың қоңыр бұйра түсі топырақ секілді, оны бір көрген адам бейне бір төмпешік деп қалуы мүмкін. Жас туған шыбыштары лақтарын суат басына апармайды. Оларды алысқа қалдырып, өздері келіп алдымен барлап бақылайды. 1-2 аптадан соң ғана аналық киік лақтарын суатқа бастап әкеліп, суды аса сақтықпен алдымен өзі ішетін көрінеді. Қалғандарына рұқсат дегендей белгі бергенде ғана лақтар суатқа лап қояды екен. Бір қызығы киіктер 3 минуттан шөлін қандырып үлгереді екен. Келген жағына қарай құстай ұшып жөнелетін көрінеді. Көктемде суаттарды көп іздемейтін себебі шөптің шығымен, нәрмен сусындап, жауын жауса тіпті апталап су іздемейді. Қыстың қарсыз күндерінде тұз жалап шөл қандырады. Мамандар ақбөкендердің 87 түрлі өсімдік түріменен қоректенетінін алға тартады. Халықтық медицинада киіктің мүйізінен тұяғына дейін ем болатыны содан. Өсімдікті жыл мезгілдеріне сай талғап, таңдап жейтін кірпияз жаратылыс иесі. Киіктің киелілігінің тағы бір тұсы, түз тағысы қасқырдың жылына бір рет ет атаулыдан жиреніп, иісінен құсып,
Оған беттей алмайтын кезі ақбөкендер лақтайтын құралайдың салқыны мезгіліне тұспа-тұс келеді екен. Содан 3-4 күнге етке беттей алмай жүрген дала тағысының тәбеті аяқ астынан ашылғанда киіктердің жас төлдері аяқтарынан тұрып үлгереді екен. Мұны табиғаттың үндестігі дейміз бе, әлде киіктің киелігі дейміз бе? Дұрысы, Құдайдың құдіреті деген шығар. Ғалымдардың айтуынша, миллиондаған жылдар бойы өз тұқымын сақтап қалған санаулы аңның бірі осы киік. Ол қанжар тісті жолбарыс пен жүндес мамонттармен бірге бір дәуірде өмір сүріпті. Алайда алдыңғы екеуі жер бетінен жойылып кетіп, киік қана бүгінгі дәуірге жеткен. Бұл да киіктердің киелігі шығар. Міне, құрметті көрермен, бүгінгі видеомызда киіктің қасиеттері жайлы білдіңіздер. Ақпаратымыз пайдалы болса, арнамызға тіркеліп, лайк басып, пікір қалдырып, қоңыраушаны баса кетуді ұмытпаңыздар. Және достарыңызбен бөлісіп отырыңыздар. Видеоны соңына дейін көргендеріңізге рахмет. Пайдаңызға жарасын.